Наши герои из разных городов и стран, разных профессий и культур, но всех объединяет одно – любовь к казахскому языку. Этот язык стал не просто частью жизни, но и частью их сердца. Казахский язык – это душа страны и связь поколений. Наши герои – живой пример того, что знание казахского языка раскрывает новые горизонты и помогает прочувствовать культуру. Эти истории помогают не бояться говорить, не бояться ошибаться. Ведь каждый шаг, каждое слово делают нас ближе друг к другу. Это живой пример? Давайте говорить казахша с любовью. Армысыздар, с вами подкаст «Живой пример». Здесь мы делимся личными историями, своим опытом, а также быстрыми и эффективными способами выучить казахский язык. Сегодня у меня в гостях известный спортсмен, боец ММА Самандар Рузматов. Қош келдіңіз. Рахмет. Қалыңыз қалай? Жақсы. Рахмет осында шақырып тұрғандарыңызға. На самом деле, очень интересная у вас жизненная история. Хочется узнать о вас побольше. Где вы родились, в каких обстоятельствах, что повлияло на вас, как вы выучили казахский язык, самый главный вопрос. Я родился в Туркестанской области, в Сарыағаше, в маленьком, как бы в ауле, учился в среднем школе, там 32-я школа по имени Касыма Манжолова. В казахском школе учился. Но мы так как бы живем там, у нас есть маленький аул, таджикский аул, но там чисто собранные таджики, около 10 тысяч народ. В общем, живем, а я учился в казахском школе. У нас есть еще таджикская школа, чтобы, там построили школу, чтобы, нация, чтобы сохранить язык. Да, язык этот момент свой. Я не знаю, с детства я сам хотел, у меня друзей много было, я во дворе игрались. Как бы туда пошел, учился в казахском школе. Потом как бы... Вообще, с детства вы были очень трудолюбивы, потому что у вас и семья занималась земледелием, да? Да, кстати, мы занимаемся сельским хозяйством. У нас есть еще теплицы, все моменты, как бы вы знаете, все наши продают помидоры, огурцы еще выращивают. Так-то в Астане, в Алмате, везде наши продают, занимаемся, чуть пользу страну принесем. Да, конечно, благодаря таким людям, таким тружникам, как вы, у нас на Дастарханах есть огурцы, помидоры и многие-многие другие овощи. Вот этот труд у вас с детства. С детства вы приучены к дисциплине. Вы и в школе хорошо учились. Да, шүкір, мұғалімдерімнің несіне шүкір. Да. Мектепте хорошо я в школе учился. Какой у вас был любимый предмет? Я любил географию, тарих. Как сказать? Как бы, вы знаете, у нас все равно чуть по-другому. В Сарыағаше, там в школе. Это аул, в ауле все по-другому. Поэтому мое детство было чуть по-другому. Мы игрались на лошадях, катались, играли кокпар, еще работали, помогали родителям. Как-то так мы жили мечтой. В ауле все равно все по-другому. Ты утром встаешь. Во сколько вы просыпались? Вообще расскажите, как у вас проходил день в детстве? В детстве? В детстве все равно мы вставали, потому что родители всегда пораньше вставали. Они в 6 проснется, мы с ними тоже. Они в теплице заходят, работают, тоже мы с ним, потому что в юге жарко же, после 11 невозможно работать, поэтому они всегда рано утром встали, а мы тоже с ними, когда в маленьком доме живешь, когда
родители уже проснется, ты по-любому слышишь этот момент и встаешь с ними. Ну, как бы мы ничего не смогли им помогать, но все равно были с ними рядом, видели этот момент, как они работают, помогали. Бывает же, когда они зимой, летом, разница нет, они всегда работали, и у тебя какая-то, да, вот так посмотришь на этот момент и скажешь, я хочу кто-то быть, чтобы они не работали. Вот так. Ну, все равно мы с мечтой, жүректегі отпен былай. О чем вы мечтали? Вообще у меня отец бывший боксер, брат чемпион мира по боевому самбо. А я как бы вырос в спортивной семье. У нас дома всегда был спорт. Бывает же, у людей, у разных семей обсуждается разное. Кто-то любит лошадь, кто-то любит там... Ну, да, у каждого. У нас было всегда... Мы обсуждали спортивные моменты, смотрели всегда свободное время. Когда будет, мы папой, братом смотрели вот бои, единоборство, это все моменты. Я вырос именно в спортивной семье. У нас всегда мы утром бегали, братом. Отец с этим всех как держал. В дисциплине, да, строгой? Да. Всегда мы в этом спорте выросли. И еще, бывает же, ты выходишь в стадион после школы, мы вот так собираемся, боремся, боксируем. У нас такая старая перчатки отцовские, с ними там сами боксируем, играем. Ну, как-то вот так мы выросли. Спорт в вашей жизни с самого детства. Всегда он был. Ну, у вас большой спектр спортивной деятельности. Вы и панкратионом занимаетесь, и грэпплингом, Да. и боевыми искусствами. Да. Какое самое большое достижение для вас, самая дорогая награда в спорте? Вот я вот 2 дня назад был чемпионат в мире UVV. Это все знают, вот наши вольные борцы, греко-римские борцы борются. В Сербии были чемпионат мира, я выступал. Ну, я думаю, я проиграл, конечно, но все равно Это опыт. Да, для чемпионата мира, тогда вот в Европе это большая честь. Как бы. Я вот месяц назад выиграл чемпионат Казахстана. Как бы 4-й раз уже я выиграл. И путевку взял на чемпионат мира. Ну, было, конечно, волнение. Я хотел сильно выиграть, но не получилось. Это ничего страшного. Еще я молодой. Все еще впереди, все Да. победы еще впереди. Я везде, всегда везде. На грэпплинге, на панкратионе, на ММА, я везде выступал. Везде я выиграл 3 раза по грэпплингу чемпионат Казахстана. 4 раза по панкратиону выиграл. Еще я профессиональный спорт, ну, как бы занимаюсь. В Найзе выступаю. Профессиональный я 7 боев сделал. Из 7 я 6 боев победу одержал. Ну, как бы, да. Ну, конечно, у вас колоссальные достижения в спорте. А как на вашу судьбу повлияло знание казахского языка? Именно я учился в казахском школе, ну, как бы у меня национальность, ну, происхождение таджикский, я любил именно своих друзей, вот этот момент и все, понимаете, когда ты учишься язык, бывает же у тебя будет прям жигер, ты вот, когда ты разговариваешь на казахском, ты уже автоматически становишься казахом изнутри. Но все равно, когда вот бывает же, ты сидишь и настраиваешься на соревнованиях где-то в другом стране, вот так сидишь и вот так музыку ты просто слушаешь, когда көк тудың желбірегені у тебя изнутри, да, ты чувствуешь, что я всегда говорю, что я казах, да, вот так. Это слезы и настрой. Вот так. Ну, как вам это объяснить? Я сейчас чуть на эмоциях. Ну, казахский язык прям сильно повлиял на мою жизнь. Когда я разговаривал, я играл,
именно біздің вот қазақша дәстүр, все это я вот стал қазақым. Мен өзім айта аламын былай қазақпын деп өзімді жалпы. Мгм. У вас все окружение, и вы чувствуете себя казахом прямо с Нет, детства, с С самого детства. детства, да, с детства. Сол бәрі қазақша дәстүрде я вырос беташарда, көкпар шауып, ат мініп, бәрі у нас было казахша. Вот смотрите, сегодня нас смотрят люди, которые только на пути к изучению казахского языка, которые проходят определенные сложности. Какие рекомендации лично от вас могут услышать наши друзья? Я могу это қазақша айтуға? Окей. Жалпы көбісі айтады, мысалы тіл деген ол шынымен ол жүректің кілті дейді ғой. Шынымен егер сен өз тіліңді, өз дәстүріңді, өз әдебиетіңді білсең, ол енді басқаша. Мысалы біз менің мектебім Қасым Аманжоловтың атында болғаннан кейін біз көбінесе мен апайым, мұғалімдерім Қасым Аманжоловты әрдайым оқитын тұғымыз. Сол әдебиетте мысалы бала кішкентай кезінен өсіп келе жатқанда оған қызық болады. Тарих или әдебиет. Бізде енді, как бы я понимаю, вы тоже, да, поймите, что я профессиональный боец. Может, многие моменты пропускаем, удары, это все момент. Жалпы әдебиет осы сізге қалай айтайын, көбісі айтады, именно как ты будешь вот драться, как ты дерешься, как ты настраиваешься деп айтады да. Біз кішкентай кезімізден сол Бейбарыс Сұлтанды, Қабанбай, Бөгенбай батырларды оқып өстік қой, көріп өстік. Сол мұғалімдеріміз айтып берсе, сол рухтанып кішкентай кезден жүрекке кіреді. Сол Қасым Аманжоловтың өмір баяндарын оқыған кезде қандай қиындықтар өмірінде өтті. Соған қарамастан мысалы сол жәнедегі сол өзінің өлеңдерін жазды, сол ақырында ауырып жатқан кезіндегі өлеңдерін мысалы біз оқыған кезде шынымен жүрекке не келетін. Соған жігер деген бар, өріспей беріспеймін деп. Жатқа білетін өлеңдеріңіз бар ма? Шынымды айтсам қазір жоқ. Жалпы жоқ, бірақ енді не болып қалды кішігірім. Сондай интервьюға бірақ өзіңізге ұнайтын өлеңді оқып бере аласыз ба? Қарап отырып, оқып отырып. Телефон мен көп неге енді өмірлік мысалы жағдайларда, әртүрлі жағдайларда мен көп Қасым Аманжоловтың өзім туралы деген өлеңін үйде оқып қоятын тұғым, жарыстардан бұрын қойып қойып естіп отыратын. Сол кезде бір сол өміріндегі өз туралы айтады ғой, өзім емес өзім айтамын, өз жайымда деген өлеңін естіп отырып бір жігер алатын тұғымын. Былай айтайын, бұл тіл деген ол сол жәніндегі сен жүректің кілті. Сен жалпы сол үйреніп келе жатқан сол адамдарға айтатын, сен өзің тіліңді білсең, сен уже автоматически сен өзіңнің тарихыңды біле бастайсың, өзіңнің әдебиетіңді біле бастайсың, өздігіңді біле бастайсың. Сол жүрегіңе дейді ғой, сол біздегі мысалы мен жалпы бүйтіп айта аламын, мысалы сол өзіңнің ата тегіңді, өзіңнен өткен батырларыңның сол тіл арқылы солардың ержүректігі, солардың рухы саған келеді деп ойлаймын да, жүрегіңе. Очень много иностранцев интересуются казахским языком. Хотят заговорить на казахском. Как вы думаете, вот человеку, который только приехал в Казахстан, какие 5 фраз необходимо знать, чтобы чувствовать себя спокойно и свободно? 5 фраз? Для иностранца, который приехал в Казахстан. Мысалы
қалай айтайын енді, иностранцтарға самый главный үйренетін сөзі рахмет, деніңіз сау болсын. Ага. Вот. Егер сізге біреу жол көрсетіп жіберсе де бірдеңе бір момент болып қалса да сіз айтсаңыз, бізде айтылу бар рахмет. Рахмет деген бізде көп айтылады, бірақ сіз соған кішігірім қосып жіберсеңіз, рахмет, деніңіз сау болсын деген сөз. Ол бір Жақсы тілек. иә, жақсы тілек та, ол саған бір ой қаратады да. Сіз маған бір зат берсеңіз, мен просто рахмет десем, ол енді рахмет, енді ол негізі жақсы сөз ғой. Ал мен оған рахмет, деніңіз сау болсын деп сізге айтсам, сіз маған бір Сіз үнемі солай айтасыз, иә, мен әрдайым сөйтіп айтамын. Тағы қандай сөз білу керек? Тағы жалпы бәрін білу керек енді. Енді ең қажет. Сұрауды білу керек. Бізде айтады ғой, бізде ағылшында да үйренетін алғашқы сөздер ғой, қазақшада да сол алғашқы сөздерді білу керек, сол сияқты. Ең жақсы көретін қандай сөз? Қазақша ең жақсы көретін сөз немесе сөз тіркесі, мақал мәтел болуы мүмкін. Постоянно былай айтамын, өзім жалпы көп қолданатын сөз. Жаным арымның садағасы деймін да. Соны постоянно отырып күрескен кезде де, или залда да достарыммен күресіп жеңіліп баратсам, енді бізде андай бар ғой, андай кішігірім намысқа тырысып күресеміз, андай жарыс болады. Жарыс деген тек қана сол үлкен майданда емес қой, ер адамның өмірі өзі жарыс болғанда әрдайым күресіп алысып өмір сүреміз тоқтамай. Оны постоянно или бірдеңе ұқсамай тұрса, или бір жерім ауырып тұрса, или ауырып тұрсам ұқсамай қалса, өзім айтамын деймін да. Тағы қайталаңызшы, қалай айтасыз? Постоянно айтатын, жаным арымның садағасы деймін да, орнымнан тұрып тірлігімді істеймін. Постоянно өзім іште қолданылатын сөзім сол. А что вы порекомендуете людям, которые сейчас изучают казахский язык? Ваш личный совет и рекомендация. Что нужно сделать? Көп сөйлесу керек. Бір-бірімен көп сөйлесу керек. Мен жалпы Астанаға келгенімде мен орысша білмейтін тұғым. Сосын жаймендеп, енді қазірде бір қатты білем деп айтпаймын. Как мог, разговаривал часто, в течение 3-4 месяца я изучил, разговариваю. Как бы вот, когда я вот в Европе был тоже, когда ты искренне хочешь, пытаешься, ты можешь, вот сможешь, это легко, все можно делать. Самое главное, сол бағанағы мен айтқан сөз ғой. Жаным арымның садағасы деп, беліңді байлап жақсылап ал кеттік десең, үйренуге болады, не үйренбеске. Мінекей, кез келгеніміздің жанымызға бататын, рухтандыратын тамаша сөздер. Сізге көп-көп рахмет. Спасибо вам большое, потому что вы тоже живой пример того, как благодаря дисциплине, труду, настойчивости можно достигать больших высот и результатов. С вами подкаст «Живой пример». Если у вас есть вопросы, обязательно пишите в комментариях. Ну а мы встретимся в следующем выпуске.